Жалпыға бірде декларациялаудың үшінші кезеңінде дүниесі мен елігіндегі мал мүлкін тіркемегендердің есеп шоттары бұғатталатын болды. Тек қаржы министрлігі жазалауға кіріспес бұрын оларға тағы бір ай беріп отыр. Комитет тарапынан азаматтарға салық есептерін уақытылы ұсынбағандығы жөнінде хабарлама жөнелтілді. Енді ол кісілерде 30 жұмыс күн уақыты бар. Осы уақыт ішінде ол кісілер декларацияны ұсыну керек, не болмаса түсініктеме беру керек болып табылады. Декларация толтырудың үшінші кезең аяқталысымен мамандар салық есептерін тіркемеген 281 мыңға жуық адамға ескерту хабарламасын жіберген. Солардың тек 10% түсініктеме беріп, декларация тапсыруға сыққан, хабарламасын алғанымен хабарсыз кеткендерде көп. Енді 30 жұмыс күні өтісімен олардың есеп шоттары бұғатталатын болады. Көбі компания басшылары мен құрылтайшылары, жеке кәсіпкерлер, сондай-ақ олардың жұбайлары. Қалталылар мал-мүлікті көрсетуге асықпай жүрсе, елімізде банкрот болғандар саны да біршама артқан. Бір жарым жылда 130 мыңнан аса адам өзін банкрот деп жариялауға өтініш берген екен. Оның 18 мыңы ғана банкрот болып танылып, 41 миллиард теңге қарызы кешірілді. Ал өтініш берушілер бұнымен толастар емес. Отказано в применении по 96 тысячам заявлений. Банкрот деп тану үшін берілген 96 мың өтініш кері қайтарылды. Бұған себеп банкроттау критерийлеріне сәйкес келмеуі. Бірақ көп жағдайларда жеке тұлғалар арнайы қолдау ақпараттық жүйесі бар екеніне хабардар болса дейміз. Жүйе 24 мемлекеттік орган мен ұйымның деректер базасы арқылы өтініш беруші тиісті критерийге сәйкестігін автоматты түрде тексеруге мүмкіндік алады.